Үстіп жаттыңыз. Енді осы жерде қайда жатамыз біз? Әлеуметтік жағдайын айтып, министрліктер үйін жағалап жүрген шымкенттік әйелдер сенбі жексенбі осы жерде қонып шықты. Сөзіне қарағанда, пәтер жалдайтын ақша біткен, баратын жер қалмаған. Ана екі столды біріктірдім бір-біріне. Сөйтіп үстімде джемперімді алып, біреуін жастық істедім, біреуін көрпе қылып, солай жаттым. Ешкім шыққан жоқ, ешкім жауап та берген жоқ. Даже мына жерде туалетіне бумагасын өшер алып кеткен. Қап қараңғыда отырдық. Мына жерде осы жерде отырып, шайымызды іштік барлығымыз. Адалдық алаңында қонып шыққан әйелдер президент әкімшілігінің іс басқармасы орналасқан министрліктер үйінің 12-ші подъездіне таңертең тағы барды. Өткен аптада да осында келген еді, бірақ ішке кіре алмаған. Бүгін де солай болды. Кейін тұрғын үй комитетінен шыққан қызметкер шағым бойынша Шымкент әкімдігімен жұмыс басталғанын хабарлады. От каждого гражданина мы получили обращение. Тұрғындардан арыз түсті. Бәрін жеке-жеке қарадық. Шымкент әкімдігіне уақытша баспана беру және демеушілік көмек көрсету бойынша хат жібердік. Мәселені қарастырдық. Енді оларды Шымкент әкімі қабылдайды. Қай күні неше екенін қосымша айтамыз. Дату и время это мы сказали, что мы сообщим уже дополнительно. Бірақ бұл жауапқа әйелдер қанағаттанбады. Бұған дейін де министрлік бірнеше рет Шымкент әкімдігіне сілтеген. Ал ол жақтағылар мәселені шешудің орнына жылы жауап қоя салады дейді. Қарағошын мырзаға жолықтырыңызшы, жолықтырыңызшы, жолықтырдыңыз ба? Бұл шешім келіп, мен сізге хабарласам, шешім келіп, мен сізге хабарласам. Жұртым ғой, бірақ та ойы. Әлеуметтанушы азаматтардың кез келген мәселе бойынша бірден Астанаға, орталыққа жүгінуін Қазақстанға тән құбылыс деп санайды. Бұған тым орталықтандырылған жүйе себеп болуы мүмкін. Әкімдерді президент өзі тағайындайды, ал азаматтардың дауыс беріп сайлауға құқығы жоқ. Сондықтан да әкімдер өздерін азаматтарының алдында міндетті бір жауапкершілігін толыққанды сезіне алмайды. Соған байланысты жергілікті әкімдер қандай да бір мәселені шешуде жауапкершілікті өзіне емес, орталыққа артқанын жақсы көреді. Бұл мәселені шешетін мен емес, министрлік болмаса жаңағы Астанадағы бастық деген секілді нәрсе. Қазақстанның әр өңірінен тұрғындар түрлі проблемамен Нұрсұлтанға жиі келеді. Жұрт баспана, жәрдемақы, жұмыссыздық, әділетсіз сот пен ипотекалық қарыз мәселесін көп көтереді. Бірақ қанша айтылғанмен мәселеміз шешілмейді деп шағынатындар толастар емес. Әсемгүл Мұхитқызы, Кенжетай Ақсейітов, Азат Ньюс.